Қазақстанда Ресейден әкелінетін астық сұр схемаларда жиі қолданылған. Ол туралы мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының орынбасары Қайрат Миятов мәлімдеді. Сөзінше, көрші елде астықтың құны әлдеқайда төмен. Сол себепті қазақстандық экспорттаушылар Ресейден бидай сатып алуға тырысады. Осындай тәуекелдерді болдырмау үшін мемлекеттік кірістер комитеті Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, қосылған құн салығын жеңілдікпен қайтару бойынша пилоттық жобаны іске асыруда. Тем экспортерам, которые... Экспорттаушыларға қосылған құн салығын қайтару тексерусі және айыппұл санкцияларын қолданбай жүргізілетін болады. Заң жүзінде мұндай мүмкіндік қарастырылған. 2019-2021 жылдар аралығында біз астық экспорттаушыларға 127 миллиард теңге көлемінде қосылған құн салығын қайтардық. Жобаға астық нарығында қызмет ететін 20 салық төлеуші, оның ішінде 7 экспорттаушы және астық өнімдерін өндіретін 13 тікелей жеткізуші қатысады.